Астана қаласын абаттандырып, көгалдандыру баршаға ортақ игі іс. Бұл күндері еліміздің түкпір-түкпірінде жалпы қалалық сенбілік өтіп жатыр. Таза қала үшін де бұрандатқан елордалықтарда бір кісідей саябақтар мен аулаларды тазартып, көше бойына көшеттер отырғызып жатыр. Ел жұртпен бірге ерте тұрып, таң сәрден тазалық акциясының ортасында жүрген әріптесім Елдар Бақпаевқа сөз берейік. Қайырлы таң, Елдар. Сенбілік қалай өтіп жатыр? Бүгін таза қала үшін деген тілек елордалықтардың екі қолына бір күрек ұстатты. Жылда өтетін жалпы қалалық сенбілікке 100 мыңнан аса адам, 4,5 мыңға жуық мемлекеттік мекемені тарту жоспарланған. Экологиялық айлыққа қатысатын мекемелердің арасында кәсіпорындар, денсаулық сақтау нысандары, орта мектептер, жоғарғы оқу орындары, құрылыс ұйымдары, шағын және орта бизнес нысандары бар. Сонымен бірге 425 дана арнайы техника мен 15 мыңнан аса құрал пайдаланылмақ. Үйреншікті үрдіске айналған сенбілікте жыл сайын қала басшылығымен, парламент депутаттары мен сенаторлар топ бастап, қолдарына күрек алып үлгі болатын дәстүрі бар. Шенеуніктер мен халық қалаулары биыл да бұл әдеттен жаңылмады. Сенбілік барысында қаланың аумағын санитарлық тазарту, ағаш көшеттерін отырғызу, аулаларды абаттандыру, шағын архитектуралық формаларды орнату, тротуарларды кеңейту жоспарланған. Естеріңізде болса, мемлекет басшысы өткен аптада елорданың тазалығына қатысты бірқатар сын ескертпелер айтқан болатын. Экспо көрмесіне келген меймандарға еліміз жөнінде жағымды пікір қалыптастыру үшін ең алдымен Астананың келбеті келісті болуы міндетті. Сондықтан бас қаланы абаттандыру ісіне баршамыздың бір кісідей жұмыла атсалысуымыз маңызды. Ендеше сөзімді аяқтай келе, біз де игі іске атсалайық. Мінеке, өздеріңіз көріп тұрғандай, күрегімде дайын. Осы жерге бір түп көшет отырғызсам ба деген ойым бар. Сөз соңында айта кетейін, мұндай сенбіліктер 13 мамырға дейін жалғасатын болады. Ғалым, әзірге бізде бар ақпарат осы, тізгін өзіңізде. Көп рахмет, Елдар. Эфирлерімді бітіріп, ауысымды тапсырған соң, мен де сіздің қасыңызға барып, акцияға бір кісідей атсалсам деген ойдамын. Бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Елдар Бақпаев болады.